Хайырлы кеш, НТР каналында яңалықлар тапшыруы, студияда Гүлия Ниғматуллина, бүгінгі шығарылышының түп темалары. Балалар бақшасынан хастаханаға іліккен. Менің бала елап отырды, мен бек құрыптым. Еш тәжиде ойлық қышы хирургия бөлігінде дәуалана. Ғибадатханада хызмет итуден тыйған нар. Хотынын вәхшилерше өтірген отаққай Михаил соқ астында. Дүрт бала қотнашында авария. Түбенкама әлмет юлында жидди юл транспорт халекеті тіркелген. Үлкеннер үшін түшкі ош. Мәбилерні бабайларын ашатабыз мұнда бұшқа. Бүтін дүния тотар конгрессы Комета базары білен бірлікте хейрия шорасы ұйыштыра. Иминлік, тотулық, бірдемлік бейремі. Түбенкамада Холықлар дұстылығы фестивалі ұзды. Еште жиде ойлық сабый балалар боқшасында жидди тән жарахаты алған, қызшықтың орт саны пішкен деп білдіре она кіші. Хотын қыз сөйлеуінше әлігі хәл 2 ноябрь күні болған. Сау сәлемет норасыйын тәрбиешіге қолдырған тек түштен сын көңілсіз хәл болды деп хәбәр келіп ерішкен. Зиян күрішінің хәлі нешек, бұ хақта хәбәрші біз сөйлер. Еште жиде ойлық бала өзін яқшы хисите утыра, ойны йылмая да башлаған тек болған хәліні қышық әлі ұзақ ұныта алмас. Аның орт саны пішкенде ана кіші. 2 ноябрь күні хатын қыз Нарасыйын балар бақшасында қолдыра, түштен соң аны тәрбиешілер шақырталар. Мені садикқа келгеш, мені бала йылап отырды, мен бек құрыптым. Кіші тәрбиеші сабыны юындырғаш подгузник кидірген, хәм йоқларға йотқырған тұрғаш оның тәнінде жарахат көргеннер. Балар бақшасында болған хәліні шулай оңлаттылар ди Венера Пушканова. У них же там в открытом доступе химические вещества, то есть чем они чистят. Может быть, это было на ванной комнате, я не знаю, может быть, она перепутала. Я не знаю, как предположить, что предположить. Много версий, но подгузник я исключаю, такого не может быть. Кышықны әнесі білен хастаханаге йотқырғаннар хазір зиян көруші дәуалау курсы уза. На данный момент... Баланың хәлінде оңай динамика күзәтілі, тиешілі дәуалау шаралары өткерілем, тұрмышына бір неде янамы дей Алексей Спиридонов. Бала бақшаға бірінші ойғына ерем, коллектив өз ғайбын кере қоға дей қатын қыз, бередешілеуші тәрбейшілер тұрында бір неде нашар сөз әйті алмай біз дей ата аналар. Екінші баламны ертем, қар вақытта бітінісі әйбәт бұла иді, садик әйбәт. Ни себепле баланың тенінде жарахатлар барлыққа келген бұ іште кім ғайыплі? Хазір әлгі сұрауларға білгішлер жауап ізлейшек. Түбенкама прокуратурасы текшіру башлаған. Альбина Вәлиева, Максим Липин, НТР-ңқлары. Хотынын вәхшілерше өтірген отаққай Михаилны рухани болып қызмет итуден тыйғаннар. Шестай епархиясының шіркеу суды шундай қорар қабыл еткен. Шулайық иерей Михаил Зубарев 31 декабрға қадар соқ астында болашақ. Есіңізге түсірем, ілікі рухани хотынын 31 октябрь күні өтірген. Ол 14 ешінен психоневрологик диспансерда есепте тұрған, тек ауруын ұзақ йыллар ешірген. Түбенкама әлмет юлында жидди юл транспорт халекеті тіркелген. Дәулет автоинспекциясы матбуғат қызметі фаразлары бойынша Лада Приора білен идаре итуші 36 ешлі хотын қыз қоршы яқпаласаға шығып, башқа автомобиль білен берілішкен. Нәтижеде 2 шофер хам 4 бала зиян көрген. Приорада 2015-17-22 жылғы пассажирлар болған, екіншісінде 11 ешлік бала. Оларыны түрлі дәрежедегі имгенулер білен хастаханаға алып кеткенлер тікшіру бара. Сіздің да сөйлер яңалықларығыз, ортақлаш хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келегіз. Біздің WhatsApp номері 8917-90-76-077. Түбенкамада Холықлар бірдәмілігі күнін белгілеп өттілер. Шәһәрдәшләрне бәйрәм белән құтларға Татарстан Холықлар дуслығы йорты директоры Тимур Қадыров килде. Милли ұйышмалар вәкилләре белән ұйыштырылған түгәрәк өстәл артында киләчәк проектлар турында фикер алыштылар. Тимур Қадыров белгілеп өткәнчә, республикада барлық милләтләр өчен бердәм дәреслекләр базасы булдырылған. Аны Түбенкама Холықлар дуслығы йортына бирергә вәғдә итте.
Түбән Камыда Холықлар Достылығы фестивалі ұзды. Әлгі бейрем түрлі милли ұйышма вәкілерін бір мейданға жиды. Шәһәр һәм районда 72 милләт вәкілі дос тату яшиді білгілі бүтті өз шығышында Рамил Мулин. Һәр бірсінің өз дині, елалары, ғұрып ғадәтләрі. Бір-біріңні хүрмәт итеп тыныш тұрмышта яшау, кешеге келушілерден шунды іштәліктегі тілекләр яңғырады. Қолық ижаты үрті фаесі достылық көпірі мейданшығына әуірлі. Шуашлар, тотарлар, удмуртлар, милли кейімлер кейіп, туған тілерінде жырлайлар. Тоқмақ әйтелер, буыннан буынға соқланған ила қам ғырып ғадетлерін көрсетелер. Түбенкамы шәһәре һәм районында 72 милләт вәкиле дустату яши. Шуларның 15-сенең милли мәдәни оешмалары бар. Телләре, тормыш көн күреш йолалары төрле булса да, теләкләре бер, бердәм булу. Бу бәйрәм халыклар бердәмлеге көне. Бик зур бәйрәм ул, бик матур бәйрәм ул. Бер-береңне яратты шу, бер-береңне хөрмәт итү шу. Һәрбер халыкның динен хөрмәт итү, үзенең традицияларын, обычайларын хөрмәт итү, бер-бергә кунакка йөрү, бере бер төрле пирог пешерә, икенчесе икенче төрле пирог пешерә. Менә шуларны хөрмәт итә белергә кирәк, дус яшәргә кирәк, балыклар белән дус яшәргә кирәк. Хөрмәт итеп, иң әһәмиәте шуңарда. Илләр тыныш булсын, бөтен халыклар дус, тату яшәсен, шушы кичәләрдәге кебек. Бик шатмын шундый кичәләрне оештыруына. Бір-біріңі хүрмәт етіп, тыныш тұрмышта ешіу. Кешеге келушілерден шунды іштеліктегі тілеклер яңғырады. Холықлар бірдемлігі күні білен түбән камыларыны Рамил Муллинда құтлады. Әгер де біз шүкір қылып ешіп ілсе, рәхмәтлі болса, бұл уақытта елімізде еминлік болыр, сүтелімізде мұлық болыр, тәнлерімізде шифа болыр, жанларымызда тұрышылық болыр. Холықлар бірдемлігі күні Түбән Камыда түрлі милет вәкілерінің фестивалі бұларақ білгілеп өтілі. Концерт программысы әзірленем. Бұл күні рустақпақларын күншіғыш бейулері олыштыра. Бейрәмде милли мәдәни ұйышмаларына рәхмет хатлары тапшырыла. Холықлар бірдемлігі күні оңайынан бүтін дүния татар конгресінің Түбән Камы бөлігі үлкендер үшін түшке аш ұйыштыра. Ауыл хужалығы ярминкесіне келушілеріні пылау һәм қомы ризығы белән сыйлайлар. Барлығы 20 килограмм бұтқа пішіріле, 60-лап кішіге жылы аш үлешіне. Хейрия шарасы Комета базары белән бірлікте 3-ші тапқыр өткерілі, яңа ел алдынан тағын ұйыштырға вәғдә берділәр. Бұрынның комитетінің құнды. Бүгін біз бәйрем өткәрәбез, халық достық бәйрәмі белән. Бүгін мен әбиләрінің бабайларын ашатабыз мұнда бұшқа. Бұл бәйрем үшін мұқтаж болған кішілеріне де, тәбі балаларына да, тәбізін де ашатабыз. Әгер сізге яңалық ұшалса, яйсе көрмей қолсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, хәм ертеңгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі, шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмнашылар, көңілі ғам, пайдалы кешілер сізге.